Мен көп айтатын нәрсем бар да. Көп жерде айтам. Құрметті қайым, біз не істеп жатырмыз қарай. Ертең біздің әрбір сөзіміздің, әрбір іс-әрекетіміздің есебі болады. Мына қазір мемлекеттік қызмет болсын, қандай бір қызмет болсын, айлық есебі, апталық есебі, айлық есеп, жылдық есеп деген нәрсе болады. Қорытынды есеп деген нәрсе болады. Сол секілді біздің әрбір сөзіміздің, әрбір амалымыздың ертең есебі болады. Сонда сіз есепке тартылған уақытта жауап бере алатындай болуыңыз керек та. Cevap bera baktın değil bulduğunuzu. Cevap bera mıyız mı? Onda saklanınız. Ötkeni biz her bir isimizi tez atın, her bir sözümüzü cazıp oturatın kürmetli periştiler var kürmetli ayın. Sol için her aşanda jaksılık istiyogene biz hareket yasağımız gerek kürmetli ayın. Kengi mesele, tabiqat. Canavarların bəri tabiqat koyunuz. Tabiqatın körke misal için orman bolsun, kök dala bolsun, cazık dala. Tabiqat ne onun? Şöp boğan, şöp, ağaç bolsa, sonu men canavarlar koy. Onun içinde buğın var, o yelik var, onun içinde türlü kuşlar var, onun suyun içinde bağlı, bağırlığı, onun bağırlığı birbirine yakın, birbirine əsemde, birbirine körke etkin nertilerler. Tabiqat, tabiqat biz ayalağımız gerek. Ha, kengi mesele, hürmetli ağayın, kengi mesele, bu ağaç oturğuzu. Korşağın ortanı kögaldandırı. Bunu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine, Kur'an'ın ayetlerine karaytın bulsak, cennette nemin sipatı? Ormanlar men sipatı, bahçalar men sipatı, ağaçlar men sipatı. Kazak aytadı koy, sudun körkü tal deyip aytadı. Sular, canda, ağaçlar, karanşa. Sol içinde, bul kögaldandır o degen nerse, bul dinimizde bar nerse. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı koy, kıyamet bolup jatsa deydi, karanız, kıyamet bolup jatsa, kolunuzda bir tal köşet bolatın bolsa, sonu yekip ketiniz deydi. Е болды, битті ғой деп айтпа дейді. Қолында тал бар ма, егіп кет дейді. Қазақ айтты, әдемі сөз бар, е. Әкеңнен мал қалғанша тал қалсын дейді. Бекер айтқан нәрсе емес та. Сен малды ішіп жеп құртуы мүмкін да. Бірақ анау егілген тал, одан әрбір жеген құс, әрбір құрт құмырсқа дейік па? Не дейміз? Құс дейміз ба? Оның саясында, көлеңкесінде жануарлар, құстар, адамдар паналайтын болса, көлеңкелейтін болса, соның әр бірінің сауабы неғылады деген садақа бұл екі адамға барып тұрады екен да. Бұл жерде қазақ халқының даналығын қараңызшы. Балашағаға мал қалдырғанша, әрине мал қалдырма деп айтып тұрған жоқ бұл жерде. Тал егіп тал қалдыр деп отыр. Өйткені ол талдың сауабы кете береді екен да. Өйткені ол сенің артыңнан бір азық болып барып тұратын үлкен бір нығметтердің бірі. Сол үшін барынша не құрметті ағайын, осы тал егуге көгалдандыруға біз барынша атсалысуымыз керек.